Қазақстандықтар Қытайдағы Азия пара ойындарын жеңіспен бастады. Қоржынымызда 3 медаль түсті. Алғашқы қола жүлдені Жанул Балтабаева еленді. Қазақстандық атлет пара каноэден жекелей бағдарламада 3-ші орынды жеңіп алды. Ал Бибарыс Патай дәл осы спорт түрінен күміс жүлдегер атанды. 3-ші жүлдені Максим Богатырев қола медальді еленді. Қытайдың Ханчжоу қаласындағы үлкен Лотос Олимпиада стадионында 4-ші Азия пара ойындарының ашылу салтанаты өтті. Қазанның 22-28 аралығында өтетін спорттық додаға 43 мемлекеттен 4000-ға жуық спортшы қатысып, 485 медаль жиынтығын сарапқа салады. Байрақты бәсекеде 131 қазақстандық спорттың 14 түрінен өнер көрсетеді.